Ақтауда жылыту маусымына дейін 4 шағын аудандағы жылу жүйесі толық жаңарады. Жоспар бойынша жалпы ұзындығы 3,2 шақырым болатын жылу құбыры ауыстырылуы тиіс. Қазір коммуналдық мекеме жұмысшылары 1 шақырымдық бөлікте монтаж жұмыстарын аяқтады, ал келер айда жүйені гидравликалық сынақтан өткізу басталады. Айта кетейік, Маңғыстау облысында 15 қазаннан бастап елді мекендерге жылу қосылады. Өңірдегі тілші тақырыпты толықтырсын. Былтырғы жылу маусымы өңір үшін үлкен сабақ болды. Екібастұздағыдай үлкен апат болмағанымен сол күйге жетуге ақтаулықтардың сәл-ақ қалған жасырын емес. Әр жерден құбырлар жарылып, көп қабатты үйлер жылусыз қалып жатты. Оған бір ғана себеп желінің тозығы жеткендігі. Бұл 27-ші ықшам ауданы. Мұнда да жылу құбыры былтыр бірнеше рет жарылып, тұрғындар қыста бүрсен қағып шыққан. Жылдағыдай жағдай қайталанбай, биыл мәселе шешілуі тиіс. Сол үшін мамандар тозған құбырларды қазып алып, орнына жаңасын төсеп жатыр. Жұмыстың көптігіне байланысты біз қазір 40-тің аяғына дейін 6 күндік жұмыс күнімен жұмыс істеп жатырмыз. Бір күн демалыс, қалған дүрі 6 күндік демалыспен жұмыс істеп жатыр. Қазіргі біздің алып жатқан құбырларымыз осы шағын аудан болғалы мысалы 30 жылдың үстінде тұр ғой. Сол бұлда қазір осы тұрғанда 30 жылға жоспарланып тұр енді. Ақтаудағы жылу, ауызсу және кәріз жүйесінің күтіміне мемлекеттік коммуналдық кәсіпорын жауапты. Мекеме басшысы Ислам Үсеновтің айтуынша, биыл 11, 11-ші А, 13 және 27-ші шағын аудандарда жылу құбырлары ауыстырылады. Қалған аймақтардағы жұмысты келер жылы жалғастыру жоспарланыпты. Осы микрорайондарда кен жылыту маусымдарына көптеген тарифтер, ақаулар шықты. Сондықтан жаңағы өздеріңіздер көріп тұрсыз, құбырдың тозуы 80%-ке. Сондықтан қазіргі уақытта жұмыстар жүріп жатыр. Сондай-ақ және ондай дәл осындай жұмыстар ауыз су құбырында, техникалық су құбырында да осындай жұмыстар жүріп жатыр. Шағын аудандарда жылу жүйесін жаңалау биыл шілде айында басталды. Межеленген мерзімнен бұрын жұмысты аяқтау мақсатында мамандар күшейтілген режимге ауысты. Айта кету керек, Ақтауда 2022 жылдан бері желісі тозған ықшам аудандарда жылу қазандығы орнатылды. Озық үлгідегі технология орталықтандырылған құбыр арқылы көп қабатты үйлерге жылу беруін автоматты түрде реттеп отырды. Жасұлан Мұқан, Мұқағали Нұрболатұлы, Маңғыстау облысы, Алматы телеарнасы.